Сәлеметсіздерме, бұл сабақтың тақырыбы Lego Mindstorm Evitary Robot жиынтығындағы үлкен мотор блогы. Сабақтың авторы Шаханша Досмұхамбетов атындағы педагогикалық колледждің арнайы пән оқытушысы Бекенова Сандуғаш Сагындықовна. Бұл сабақта үлкен мотор блогының функциялары, жұмыс жасау принциптері, қабылдайтын қасиеттерінің мәндері және жалғану тәсілдері туралы сипаттама берілген. Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Lego Mindstorms EVO 3 жинағындағы үлкен мотор құрылғысы. 4-ші өнеркәсіптік революция дәуіріне аяқ басқан қазіргі шақта жедел дамып отырған заманауи технологиялардың бірі робот техникасы екені белгілі. Цифрлық Қазақстан кешенді бағдарламасын жүзеге асыруда да робот техникасы маңызды рөл атқарады. Робот техникасы пәні білім алушылардың инженерлік, конструкторлық, шығармашылық қабілеті мен әлеуетін арттыруға мүмкіндік береді. Lego Mindstorms EVO 3 жинағы бұл көптеген күрделі электронды құрамдас бөліктерден тұратын роботтарды құрастыруға арналған конструктор. EVO 3 бұл Lego Mindstorms Education платформасының 3-ші буыны. Бұл жиынтықтың негізгі құрамына 541 бөлшек кіреді. Соның бірі үлкен мотор құрылғысы. Үлкен мотор, оны үлкен двигатель, сервопривод немесе сервомотор деп те атайды. Мотор түрлі механизмдер мен манипуляторларды қозғалысқа әкелетін роботтың ажырамас бөлігі болып табылады. Бір сөзбен айтқанда, мотор робот үшін электр қуатын қозғалыс қуатына айналдырады. Үлкен мотор 1 градусқа дейін жоғары дәлдікпен басқару үшін тахометриялық кері байланысты пайдаланатын қуатты ақылды мотор. Үлкен мотор әр түрлі және әр бағыттағы роботтандырылған платформалар мен механизмдер үшін тиімді жасалған. Сондай ақ тәжірибе жасау кезінде есептеу жұмыстарында дәлдікті қамтамасыз ету үшін де қолданылады. Үлкен мотор корпусының құрамына редуктор кіреді. Ол тісті берілісті оңай жинауға мүмкіндік береді. Осының есебінен мотордың қуаттылығы арта түседі, ал жылдамдығы азаяды. Тісті беріліс пластмассадан жасалған, сондықтан олар тез тозады. Сәл күш түскенде ол сынып кетуі де мүмкін. Мұндай жағдайда қалпына келуі мүмкін емес. Үлкен мотордың техникалық ерекшеліктері 1 градусқа дейінгі дәлдікпен өлшеуге болатын кіріктірме айналу тетігі. Максималды айналымы минутына 160-170 айналу. Қалыпты жұмыс кезіндегі айналу кезеңі 20 ньютон метр. Максималды айналу кезеңі 40 ньютон метр, яғни мотор жай қозғалады, бірақ қуатты. Lego Mindstorms EVO 3 жинағына 2 үлкен мотор кіреді. Үлкен моторлар EVO 3 программа қамтамасыздандыруымен автоматты түрде бірігуді қолдайды. Үлкен моторлар A, B, C және D шығу порттарының кез келгенімен жалғанады. Үнсіз келісім бойынша B, C порттары қабылданады. Үлкен моторларды дұрыс жалғаудың көптеген тәсілдері бар. Соның бірін тәжірибе жүзінде назарларыңызға ұсынамын. Берілген екі үлкен моторды жалғау үшін келесі бөлшектерді қолданатын боламыз. Өзара жалғанған үлкен моторларды EVO 3 модуліне жалғаймыз. Ол үшін арнайы кабель арқылы EVO 3 модулінің B және C порттарына қосамыз. Thank you.
Ары қарай үлкен мотор жұмысын программалау үшін Lego Mindstorms EV3 программалық жабдығын қолданамыз. Үлкен мотор жұмысын басқару үшін үлкен мотор блогы қолданылады. Ол әрекет парақшасында орналасқан. Бұл блокта біз негізгі үш бөлікті атап өтімізге болады. Бірінші ол порт таңдау блогы. Онда біздер A, B, C, D 4 порттың біреуін таңдай аламыз. Екінші бұл режим таңдау бөлігі. Режимнің бізде 5 түрі бар. Олар айыру, қосу, секунд санына қосу, градус санына қосу және айналым санына қосу. Және сол сияқты режим таңдауға байланысты бізде енгізулерді өзгерте аламыз. Бұл жерде қуаттылықты өзгерту мүмкіндігі бар. Қуаттылықтың мәні оң мән болатын болса, мотор айналымы сағат тілі бойынша қозғалады. Егер қуаттылықтың мәні теріс мән болатын болса, онда ол мотор айналымы сағат тіліне қарама-қарсы бағытта қолданатын болады. Сол сияқты секунд, градус және айналым мөлшерлемесін осы енгізу арқылы жүзеге асырамыз. Сонымен қатар бұл блокта соңында тоқтату мәні орналасқан. Ол ақиқат немесе жалған екі мәнді қабылдай алады. Егер ақиқат мәнін қабылдайтын болса, мотор өз жұмысын бірден тоқтатады. Ал егер де жалған мәнін қабылдайтын болса, мотор өзінде қалған күш негізінде инерциямен қозғалып барып тоқталады. Екі үлкен мотордың қозғалысын жүзеге асыру үшін келесі бағдарламаны жазайық. Яғни бірінші алынған үлкен мотор блогында біз B портын таңдаймыз. Және режим айналымдар санына қосу режимін таңдаймыз. Қуаттылығын 50 деп алайық. Және айналым саны 3 болсын. Және соңында тоқтату ақиқат мәнді қабылдайды. Сонымен қатар екінші үлкен мотор блогын әкеліп жалғаймыз. Онда портта біз С портын таңдаймыз. Және сәйкесінше дәл жаңағыдай мәндерді енгіземіз. Жазылған программаның нәтижесін жүзеге асырайық. Программа орындалуының нәтижесінде моторлар жұмысының кезекпен жүзеге асқанын байқадық. Келесі кезекте моторлар бірдей бір мезгілде айналу үшін программаны былайша өзгертеміз. Яғни екі үлкен мотор блогын бір-біріне параллель орналастырамыз да старт блогымен жалғаймыз. Программаның нәтижесі мынадай болады. Екі мотордың қарама-қарсы бағытта айналуын қамтамасыз ету үшін үлкен мотор блогының біреуінде қуаттылықтың мәнін теріс мәнге айналдырамыз. Программа нәтижесі келесі болады. Бүгінгі сабағымызда Lego Mindstorms EV3 жинағындағы үлкен моторды қарастырдық. Назарларыңызға рахмет.